Баршаңызға сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен қолжетімді азық-түліктен дайындалатын, оңай жасалатын, өте дәмді пирог жасаймыз. Видеоны соңына дейін қарап шығыңыздар, менімен бірге болыңыздар. Қажетті ингредиенттердің граммы описанияда жазылып тұр. Ең алдымен ыдысымызға жұмыртқаны жарамыз. Жұмыртқамызға қантымызды қосып, кукуруз крахмалын қосып, жақсылап араластырамыз. Міндетті түрде кукурузный крахмал болуы қажет. Біркелкі масса болғанша араластырасыздар. Оған сүтімізді құйып, араластырамыз тағы да. Отқа қоямыз. Отқа қойған кезде үздіксіз араластырып тұрасыздар. Масса біркелкі болғанша. Міне креміміз дайын болды. Енді осы дайын болған кремді бөлек бір ыдысқа салып, шетке қойып қоясыздар. Ал енді пирогтың өзін жасаймыз. Бізге қажет ингредиент ол сүт, сұйық май, ұн, миндаль және 2 алма. 2 алманы мен қабығын ашып, осылай 4-5 турап алдым. 2 жұмыртқа, қопсытқыш 1 шай қасық және 100 грамм қант қажет. Жұмыртқамызды жарып, оған қантымызды қосамыз және жұмыртқамыз ағарғанша, көлемі үлкейгенше жақсылап миксерлейміз. Жұмыртқа бөлме температурасында болатын болса, тез ағарады. Ал енді сүтімізді қосамыз, сұйық майымызды қосып, кішкене араластырып жібереміз. Келесі кезек ұнды бәрін бірден қосып жіберуге болмайды. 2 бөлікке бөліп қосасыздар. Онымен бірге қопсытқышты да қосып жіберіңіздер. Жақсылап араластырамыз. Бізде қаймақ тәріздес масса шығуы қажет. Міне, ал енді осы дайын болған массамызға туралған алмамызды қосамыз. Енді формамызды дайындаймыз. Форма менде 26 диаметрлік. Астына пергамент қағазын төсеп, жан-жағын майлап алдым. Енді дайын болған массаны осы формамызға тегістеп салып шығамыз. Сіздер кез келген дәмдеуіш қоссаңыздар да болады. Мысалға, ваниль қантын, ванильдің өзін, немесе корица да қоссаңыздар болады. Өте дәмді, хош иісті болып шығады пирогтарыңыз. Енді бетіне миндальды сеуіп шығамыз. Миндаль себу міндетті емес, сіздер грек жаңғағы болса, грек жаңғағын да сепсеңіздер болады. Өте дәмді болып шығады, өте нәзік, жеп жатқан кезде миндальдың хрустящий болып, өте дәмді болып шығады. Жасап көріңіздер достар, міндетті түрде. Бетіне осылай кремді жағып шығасыздар. Осылай мен осы арнайы кондитерлік мешокқа салдым. Осылай ромбик етіп, жаймеңдеп бетіне құйып шығасыздар. Қайнатпалы крем егер сіздерге ұнамайтын болса, оның орнына сүзбеден де жасасаңыздар болады. Міне пирогымыз пісті, дайын болды. Мен 200 градуста 35 минутта пісіріп алдым. Сіздер өздеріңіздің духовкаларыңызға ориентир жасаңыздар. Әркімде духовка әр түрлі болып піседі. Видео рецепт ұнады деген ойдамын достар. Менімен бірге болыңыздар. Каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, лайк басып, пікірлеріңізді қалдыра кетіңіздер. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздермен болған Сана Сұлтан каналы. Көріскенше достар.